Баршаңызға сәлем. Бүгін біз балды торт жасайтын боламыз. Яғни медовый торт. Өте жұмсақ, өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Ыдысымызды отқа қойып, 3 ас қасық мед құямыз. Бал. Осылай бетіне пузырьоктар шыққанда кішкене араластырып, үстінен 1 шай қасық сода саламыз. Тез-тез араластырамыз. Осындай қоңырқай түске енеді. Отымызды басып өшіреміз. Одан соң жеке ыдысымызға жұмыртқамызды қантымызды және де сары майымызды құйып араластырамыз. Және дайындап алған массамызды осының үстіне құямыз. Одан соң жақсылап араластырамыз. Үстінен ұн саламыз. Одан соң қопсытқыш саламыз. Кішкене ұн қостым тағы да. Ұнымыз көп болып кетпесін. Көп болып кетсе, өте қою болып кетеді. Одан жаңағы бисквиттарымыз көтерілмей қалады. Міне дайын, осындай масса болуы керек. Мұнадан 4-5 корж шығады. Енді пергаментімізге домалақ қылдырып, 3 қасықтан салып отыра, домалақ форма жасап, пісіріп аламыз. Өте тез піседі. 4-5 минут аралығында 170-180 градуста піседі. Өйстіп, бүкілін пісіріп аламыз. Олар пісіп жатқанда біз кремін жасайтын боламыз. 20% қаймақ және де 200 грамм сгущенка. Не дайын болды корждар. Бетінен дайындаған кремімізді жағып шығамыз. Кремді аямаңыздар. Жақсылап жағыңыздар. Өйстіп барлығына крем жағып шығасыздар. Жақтық. Енді бетіне крошкаларды себеміз. Бір коржды мен осыны қолмен сақтап алдым. Соны шетіне, үстіне, бүкіл жеріне жағып шығасыздар, сеуіп шығасыздар.
Міне біздің балды тортымыз дайын болды. Өте жұмсақ болып шығады. Дәмі өте күшті. Жасап көріңіздер. Сұрақтарыңыз болса комментарийға жазыңыздар. Маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Жасап көріңіздер, өте оңай. Өте оңай рецептпен бөлістім сіздермен. Осымен жасап көріңіздер. Мінекей өте жұмсақ. Әрі дәмді. Жасап көріңіздер.